25-ші қазан Қазақстан күнтізбесінде қызыл күн болып бекітілді. Себебі ұлттық республика күні. 17 жыл тойланған бұл мереке 13 жылдан кейін қайта жаңғырды. Бұл күнді ұлттық мереке күні ретінде атап өтудің маңызы қандай? Бүгінгі хабарымызда талқылап көрейік. Армысыздар, эфирде көзқарас. Қымбатты телекөрермен, мереке құтты болсын. Ендеше студия қонақтарымен таныс болыңыздар. Нұрпейіс Анарбек, Шымкент қалалық мәслихатының депутаты. Қош келдіңіз аға студиямызға. Сәуле Рыспаева, Қазақстан Республикасы президенті жанындағы мемлекеттік басқару академиясының Шымкент қаласы бойынша филиал доценті. Қош келдіңіз студиямызға. Ғалымжан Битұрсын, заңгер ғалым, Оңтүстік Қазақстан мемлекеттік педагогикалық университетінің маркетинг мансап департаментінің директоры. Қош келдіңіз студиямызға. Лейла Дарханбаева, Заңғар Медет қоғамдық бірлестігінің төрайымы, құқық қорғаушы. Қош келдіңіз студиямызға. Қымбатты телекөрермен, бүгін 25-ші қазан республика күні. 25-ші қазан бұрындары бұл мереке атап өтілетін, кейінгі жылдары тәуелсіздік күніне бас назар беретінбіз. Биылдан бастап бұл мерекені атап өту қолға алынды. Бұнда қандай да бір астар бар ма? Нұрпейіс аға. Енді бұнда біздің жағы елбасымыз 2022 жылы 16 шілдеде ұлттық құрылтайда Қазақстан президенті Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев ұлттық мереке мәртебесін республика күніне қайтаруды ұсынған болатын. Осыған орай ұлттық мереке мен атаулы күндер тізбесіне бірқатар өзгерістер енгізуді жөн көрген. Соған байланысты бүгінгі мынау ұлттық 25-ші қазан ұлттық күніміз осы күннен бастап осы енгізіліп жанға енгізіліп жаңа өзгерістер енгізілді. Енді бұның үлкен маңыздылығы бұл өзі еліміз осы 13 жыл бұрын дедік қой, соның арасында бұл күн атаулы болып келген. Енді қазір заманауи өзгерісіне қарай бұл өмірге қайтты, бұл күнді қайтадан осы күнге атап өткізді, енгізді. Ол дегеніміз біздің жаңағы елімізде Қазақстан жаңа өзгерістер, адамға алға басу, халықтың әлеуметтік жағдайдың жақсарту тұрғысында бұл үлкен бір тарихи мәселе деп есептеймін. Сондықтан бұл енді бүгінгі біздің болашағымыздағы ұрпағымызға келетін өзіміздің жаңағы қазақтың егемендік алған кездегі рәсімдері, сол кездегі жаңағы жеке елдің тұлғасы ретінде үлкен маңызы бар деп есептеймін. Себебі болашақ біздің ұрпақтарымыз бірінші осы 1990 жылы осындай декларация қабылдап егемендік елге алған жеке бөлініп шыққанымыз, өзіміздің тәуелсіздігіміз алған күннің осы бір оқиғалардың сол уақыттағы шешімнің бірі деп есептеймін. Сондықтан бүгінгі күнде осы біздің жаңағы үлкен маңызы бар, болашағымызға жастарымыздың маңызы бар деп есептеймін. Сәуле ханым, саяси астар бар ма? Әлбетте. Біз бұл оқиғаға тек тарихи ғана деп қарамаймыз. Әр қырынан, әр бір тұлға, әр бір маман, әр бір жас бұның түбінен бір үлкен дүниені көреміз. Иә, мемлекетіміз егемендік туралы декларацияға қол қойып, бұл егемендігімізді жариялауының түп төркіні біз өзімізге өзіміз қожамыз. Жалпақ тілмен, қарапайым тілмен айтсақ, өз еліміздің жаңағы байлығына, өз еліміздің шекарасына, ішкі жаңағы ішкі істері болсын, сыртқы істерінде басқа ешкімнің қол сұқпауы, құндылықтарымыз, мемлекеттік мүдделеріміз, ұлттық мүдделеріміз, жер асты жүрісті байлықтарды, әуе кеңістігін пайдалану, мүмкіншіліктер аясы кеңеюі біз өз қолымыздың өз аузымызға жетуі. Осы жоғарыда айтылған мәселелердің барлығында президент өзі тікелей басқарушы тұлға ретінде осы жағдайдың бәрін қолға ала отырып, жаңа мемлекеттің алғашқы қадамы, алғашқы саяси құжат ретінде біз дәлелдейміз. Сонан қараңыз, декларациямызды жариялай отырып, егемендігімізді біз паш ете отырып, біз неге егеменбіз, құзыреттілігіміз неге жетеді, біз қандай мемлекет, біз қандай бағытты, саяси басқару жүйесінде қай бағытты таңдадық, келешегіміз қандай болмақ, қазақ халқының мүддесімен қатар Қазақстан Республикасында мекен етуші барлық этностардың тілін, салтын, мәдениетін қолдай отырып, ата заңымыздың 95 жылғы 93
Және 95-ші жылдардағы конституцияның негізіне бастау болған, арқау болған осы декларация деген болар едік. Ғалымжан Мырза, тарихына тоқталып өтейікші осы 25-ші қазан не себепті осы республика күні болып бекітілген? Енді саяси астары бар ма деп жатсыз ғой. Терең мән мағынасы бар және саяси сабақтастық бар деп айтар едім. Өйткені негізінде биылғы 22-ші жыл былай мән беріп қарап отырсақ, көп нәрселер былай сабақтасып бір-бірімен келе жатыр. Өйткені осы жылдың басында мынау тәуелсіздік алып, егемендік алғаннан кейін конституциялық сот қызмет жасаған болатын халыққа, ол да бір белгілі кезеңдерде тоқтаған болатын. Осы жылдың басында, яғни енді қадап айтатын болсақ, қаңтар оқиғасынан кейін, тәуелсіздіктің 30 жылдығын тойлап болғаннан кейін, біз оны қайта қабыл іске қосу туралы мемлекет басшысының жарлығы шықты. 2023 жылдың 1 қаңтарынан бастап іске қосылады. Бұл енді азаматтардың тікелей құқықтары мен бостандықтарына кепілдік беретін жағдай ғой. Ал енді жаңағы апайларымыз да ағаларымыз да жақсы айтып кетті. Мынау саяси астары сабақтастық деп отқаным. Енді ел боламын десең бесігіңді түзе деген халқымызда жақсы сөз бар. Әрбір мерекенің өзінің мән мағынасы бар ғой. Мәселен, жаңа жылда біз сол жылдың қайырлы болуын тілейміз барлығымыз. Әртүрлі жақсы тілектер айтамыз. Жаңа жылда қалай бастасаң, жылдың соңына солай жетесің деген наным бар ғой барлығымызда. Сол сияқты бұл мерекеде енді әрбір азамат осы өзінің туған жерін, елін, республикасын өзінің деңгейінде тойлап, соны жаңа қызыл датаға енгізіп, патриотизм, елге деген сезім барлық осыдан туады деп ойлаймын. Сондықтан да бұның жаңа саяси сабақтастығы осы егемендік алған күнді әр кез еске түсіріп тұратын. Біз азатпыз, біз егеменбіз, тәуелсізбіз. Яғни бізде қазір конституциямызда демократиялық мемлекетпіз, зайырлы мемлекетпіз, әлеуметтік, құқықтық мемлекетпіз. Бұның барлығы осының жер бетінде, әлемдік аренада Қазақстан Республикасы деген дербес мемлекет бар екендігін. Және де сондай егеменді тәуелсіз мемлекетте азат өмір сүріп жатқан, әрбір адамның айтатын өзінің жеке ойы қоғамда қабылданатын, сондай мемлекеттің азамат ретінде сезіне алады. Сондықтан да мен бұны тарихын осылай сабақтастырар едім. Лейла ханым, сіз не айтасыз? Мемлекетіміздің тәуелсіздік алғанының астары бар сияқты, бұл мемлекет біздің 25-ші қазан республикасы күні болып бекітілгенінде өзінің орны бар. Бұл біздің ұлттылығымызды, алашқа, алаш жұртын кезінде қолдаған алаш батырларымызды да танытуға, келешек ұрпақтарға дәріптеп, ұлттық дәстүрлерімізді, ұлттық нанымдарымызды, салт дәстүрімізді, ата бабадан келе жатқан құндылықтарымызды дәріптеудің бір түрі деп білемін. Оның үстіне бұл біздің қазіргі өсіп келе жатқан ұрпағымызға отаншылдықты, елін сүйуді, жалпы айтқанда мына патриотизм дейміз ғой, мына отаншылдықты дәріптеудің де бір жолы. Республика күні бұл үлкен мерекенің бір түрі. 13 жыл, яғни бір мүшел өте қайта тойланып, қайтадан осы мереке күні қызыл тізбе күніне ілініп отырғанның өзі де бір үлкен ғанипет. Бұның қазіргі біздің президентіміз Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың бұл үлкен ісі деп, үлкен ісі деп ойлаймын өзімді. Оны қолдаймын да. Бұл ұлттық мерекемізді осы бүгінгі кездесуді, бүгінгі бағдарламаны пайдалана отырып, 25-ші қазан бүгінгі республика күнін осы әріптестерімізді, осында отырған, қатысып отырған спикерлерді және де қазақ елін, барлық халқымызды
мерекесімен құттықтаймын. Түсінді. Енді Сәуле ханым, осы республика күні 1992 жылдан басталды. 2009 жылы бұл мерекені алып тасталды. Сөйтіп 30 тамыз Қазақстан Республикасының конституцияны Конституция күні ұлттық мереке болып өзгергендіктен республика күні мемлекеттік мерекелер тізімінен алынып тасталды. Бұның себебі неде? Жалпы мерекелік мынау даталарды саралап қарайтын болсақ, бірінші кезекте тоқталатыным қазіргі таңда мынау ұлттық мереке барлық мерекелердің бастауы десек, ал сонау 2009 жылы біз басымдықты Конституция күніне бердік, 30 тамыз деп. Соң желтоқсан айындағы тәуелсіздік жариялай отырып, желтоқсан оқиғасына орай біз 16, 17, 18 желтоқсан аралығын ерекше тойлап келетінбіз. Иә, бұл күнді де біз жоққа шығармаймыз. Бұл күннің беретін маңызы өте терең, бұны барлық қазақстандық желтоқсан мерекесін жақсы білет. Дей тұрғанмен, бір қарағанда мерекелік көңіл күй болғанмен, сол тәуелсіздік алар кезде қанша жас өмірін қиды. Қандай талай-талай жағдайлар өтті. Біз еске алу күні, құрмет тұту, бір жағынан енді аза тұту десем ол сәл артық болар, бірақ дей тұрғанмен сол жанын қиған азаматтарға, елдің тәуелсіздігі жолында мысалы құрбан болғандар бар, сол кісілердің құрметіне де ерекше күн ретінде ол тәуелсіздікті атаймыз. Ал тамыз бұл конституция күні. Әлбетте, біздің құрылысымыз, біздің қай бағытпен дамитынымызды көрсететін, елдігімізді дәлелдейтін, әлемге паш ететін бұл сол мемлекеттің басты құжаты ата заңы конституциясында түбегейлі көрсетілген болатын. Бірақ ештеңке жақсы дей тұрғанмен, қазіргі таңда біз бұл не береді, өзгерткенде не аламыз деген халыққа қарапайым тілде жауап беретін болсақ, біз кейде мынау Қазақстан Республикасына сипаттама бер дегенде әріптесім айтқандай тәуелсіздіктен бастау емес, біз басында айтатынбыз егеменді, тәуелсіз, зайырлы, құқықтық, унитарлы деп бастап кете беретінбіз. Унитарлығымыздың өзі бір түбі. Унитарлығы жөнінде де сағаттап мысалы сөз қозғасақ болады. Ендігі мына жерде ұлттық мереке барлық мерекенің бастауы, ұлт жандылықты қалыптастыратын, ұлттық мүддені көтеретін. Бүгінгі мынау жаһандық әлемде, тұрақсыз әлемде біз тұрақты ел болып қалуда өзіндік ұстанымы бар, айналасына өзінің әсерін де, ықпалын да тигізетін, өзінің ішкі мықты жүйесі бар ортаны қалыптастыру, бұл әр қайсымыз үшін үлкен сын. Сол себепті қоғамның ішкі әлеуетін мықтылап қалыптастыруда бұл мерекенің беретін салмағы басым дер едім. Иә, енді биыл бастасақ та кеш емес, біз әрбір жасқа, әрбір ортаға айта жүріп, түсіндіре жүріп, жеткізе жүріп, біз мемлекетіміздің бастауы, бір қарағанда тарихтың бастауы деген сияқты. Иә, тарихтың алғашқы қадамдары деп түсіндіре отырып, тәуелсіз елдің алғашқы басты құжаттары міне осылай қабылданды. Бұл не берді? Біз немізбен мақтана аламыз, біз немізге арқа сүйейміз. Нені, қандай жаңағы басымдықтарды, қандай біздің егемендігімізді паш ететін, мынау әлемдік деңгейде бізді мойындайтын, өзіміз немізбен мойындата аламыз деген мәселелерде елдігіміздің жалауы ретінде, елдігіміздің флагманы ретінде біз бұл мерекеге ерекше маңыз беріп отырмыз. Түсінді. Нұрпейіс аға, биліктің жалпы ұлттық мерекені өзгерту туралы шешім қабылдауына не ықпал етті деп ойлайсыз? Енді биліктің жалпы шешім қабылдауына ықпал еткен бірінші өздеріңіз білесіздер, қаңтар оқиғасынан кейін көп ойға салды. Мына халықты көп ойға салды. Ол халықтың арасында жаңағы билікті өзгерту, билікке жаңа келген кезде биліктің басында отырған азаматтар анау үлкен өзінің туысқандарын осы билікке алып келмеу, сол бойынша қазір заңға көп өзгерістер енгізіп, президент кәдімгі өзіміздің жаңағы супер президент болу, оны кейін жаңағы заңды осы президенттің алға қойған жаңағы мақсатын бәрі халықтың жағдайын жақсарту, осындай биліктегі өзгерістердің бірі болып есептеледі. Сондықтан енді айтар едім, мынау осы 2009 жылы осы өзгерістер енгізіп, мынау 30 тамыз күні бұл енді жаңа конституция күні болып есептеліп аталынды, осы заңға өзгеріс енгізген. Оның кейін бұл да бұл конституцияның қабылдаған күні 30 тамыздан бастап мереке өткізетін. Ал енді айтатын болсақ, мынау 25 күні қазан күні ол енді ұлттық мереке болып қалды. Ал 16 желтоқсан мемлекеттік мерекеге айланды. Сондықтан
Мына енді билікте жаңа өзгерістердің бәрі мынау елдің халықтың жағдайын жақсарту, халықтың мынау елдегі болған өзгерістер мысалы қазіргі таңда көп нәрсені жағдай жасау үшін бірінші рет инфрақұрылым құрылысын өзгерту. Оны кейін мына құрылыс саласында көп жұмыстарды алға қойып, халық бірінші байыса, ол значит бірінші үй баспанасы болса, халықтың жағдайы жақсы болады деген сөз. Оны кейін одан басқа да аға мынау білім саласын өзгерту. Білімде қазір бізде жастарымыздың бәрі болашағымыз осы білімге байланысты. Білімді ел арқасында болашағы бар ел деп есептелінеді. Сондықтан білім жағынан, мына медицина жағынан өзгерістер енгізу, бәріне жаңадан реформа жасау мәселелері осы билікте қаралып отыр. Сондықтан осы жаңа биліктің өзі үлкен өзгерістерге алып келіп, халқымыздың түбі жақсартына үлкен үлесін қосады деп есептеймін. Енді ғалымжан мырза, осы дамыған елдерде республика күні жоғары деңгейде атап өтіледі. Республика күні көршімізна Қытай Республикасы 5 күнге созылған берекелік шерумен өткізеді екен. Италияда республика күні елдің ірі қалаларында әскери парадтар өтеді. Мына бауырлас Түркия мемлекетінде де үлкен той думамен атап өтіледі. Байрақтармен шерулетіп, әрбір үйде, мектептерде, емханаларда, дүкендерде, көшелерде ту ілініп, ауқымды деңгейде атап өтіледі. Бізде ұлттық мереке ретінде қалай атап өтілуі тиіс? Енді ең басты қайтқан мерекеде қайыр бар деп айтқым келіп отыр. Айтып отырмыз ғой, бір мүшел жылдан жастан кейін қайта оралды деп. Енді мынау тарихи сабақтастығы деп отырмыз. Терең мәні бар деп барлығымыз айтып жатырмыз ғой. Енді мынау мемлекетте тек қана Қазақстан Республикасының азаматтары ғана өмір сүрмейді бізде. Қазақстан Республикасының азаматтары, азаматтық жоқ азаматтар және шетел азаматтар. Мәселен, білім алып жатқан бір топ бар, еңбек етіп жатқан бір топ бар, бизнес жасап жатқан бір топ бар бізде. Келіп кететін қонақтарымыз бар, саяхат жасайтын кісілеріміз бар дегендей, бұл сол республика күні болып, сол кезде бүкіл ел дем алып, барлық мекемелер сондай демалыс жариялап жатқан кезде, бұл өзге ұлттардың да осы біздің ұлтымызға, біздің мемлекетімізге деген өзінің құрметтер оянады да барлығын. Ал енді мерзім жағын айтып отырсыз, 5 күн деп. Әрине енді біздің мынау тәуелсіздік алғанымызға 30 жыл дейміз. Оған біз енді қуанып жатырмыз әрине. Сол жаңа Қазақстан болғаннан кейін жаңа апайымыз айтқандай, мемлекет басшысы осындай бір жаңа немен бастағысы келген шығар, жаңа қайтып неге қосайық дегені. Енді 30 жылдай тарихқа салсаңыз, ол енді бір көп уақытты деп айта алмаймыз 30 жылды. Сондықтан да біз ешқандай да кеш бастап жатқан жоқпыз. Бұны 30 жылдан бастап Алла қаласа тойласақ, уақыт өткен сайын көш жүре түседі деп, бұның әлі тойлау форматтары да шығады. Ертең біз бұны өңір-өңірде мерекелейміз, Құдай қаласа, республика деңгейінде мерекелейміз. Және де біздің де осы қазақстандықтардың да осы әлемнің түкпір-түкпірінде білім саласында, жаңағы қызмет саласында, бизнес саласында жүргендер бар ғой. Олар да осыны қуанып қабылдап отыр деп ойлаймын мен қазір. Тура осы бағдарламаны көрсе, олар да қуанады. Олар да ол жақта тойлайды. Ол жақта енді жұмыс күні болғанның өзіне олардың мерекелік көңіл күйі пайда болады. Енді туған жерге, елге деген патриоттық сезім әр адамда болады. Сондықтан алдағы уақытта біз бұны да көбейтетін шығармыз күнін. Айта кетіңіз, халыққа не беру керек бұл мерекені? Біз қалай тойлауымыз қажет? Бірінші мәселе, тарих, 30 жылдық тарихымыз, бұл біздің жүріп өткен тарихымыз. Біз біздің әке шешеміздің, біздің еңбек еткен, жастық дәурен өткен тарихымыз. Тарихқа тасатып болмайды. 30 жылдық тарихты үлкен құрметпен қараймыз да, біз қай жерде ақсадық, қай жерімізді түзеуіміз керек, қай жерімізді жөндеу керек дегенде, естеріңізге салайық, екінші республикалық жүйе, жаңа бір жүйеден, бұл қатып қалған бір догма емес қой, өзгеріп құбылмалы әлемде, құбылып сол әлемнің сұранысына лайықты өзгеріп жетіліп отыруда, мемлекеттік басқару жүйесінде де бұл қажеттілік туған, барлығымыз жақсы біліп отырмыз. Әлбетте, кешегі шілде айындағы Қасым-Жомарт Кемелұлы ұлттық құрылтайда әдемі айтып өтті, маңызына да мән берді, дей тұрғанмен қоғам қағып алғанымыз жаңағы біздің жүрегімізден жол тапқаны рас. Әңгіме мерекенің жаңағы тойлауында немесе бір демалысында емес шығар. Тойлау арқылы, демалу арқылы біз мән беріп, ертеңгі күні өсіп келе жатқан ұрпаққа, қадамын мысалы тәй-тәй басып келе жатқан жастарға,
bizim elimiz kanday el, ne bolu kerek, aldımızda kanday kelişe kütüp tır, kanday maksatlarımız bar, degen sığılda, özümüzdün memleketliliğimizde tanıya alatınday, memleketliliğimizde kajet yerinde tuğun gelber etindey, öz sözümüzdün, öz namısımızdı korgay alatınday, qoğamdı kalıptastıruda, biz jeke dara emes, biz aynalamızga uysa alatın ult, aynalamızga basqa etnostarda uystara alatın ult retinde, biz ülgü boluğumuz kerek, aynalamızga önege boluğumuz. Ol ülgü önegenin formatı, ya, biz bizde vaqt әңгіме демалыста емес шығар. Әңгіме жол табу. Өскелең ұрпақтың бойында не береді? Біз қандай ел едік? Қандай дәрежеге жеттік? Мүмкіншілікке жеттік дей отырып, келешекке сенімді нық қадам жасауда етек жеңімізді жиыстыра отырып, әлем көшінде өз орнымызды алатын мемлекет ретінде, мемлекеттік жүйенің мынау жаңарып жатқан мемлекеттік жүйеге саяси реформалар болып жатыр. Бұлардың барлығы кім үшін? Ел үшін, халық үшін. Сондықтан халық отаншыл болып, отаншылдық сананы одан ары қарай дамыту. Біздің бойымызда, қанымызда бар отаншылдық, отан сүйгіштік, намыс, ар деген бізде ол қасиеттер бар. Енді осы құндылықтарымызды тағы да түлете түсуде бұл мерекенің маңызын әрқайсымыз жақсы сезініп отырмыз. Бұл мереке халыққа не беру керек? Ләйлә ханым, айта кетіңізші. Бұл халыққа біздің мемлекеттік азаматтарына ғана емес, этнос өкілдерінің достығы мен ынтымақтастығын дәріптейтін ерекше күн. Бұл халыққа бір-біріне деген сыйластық, бір-біріне деген мейірім. Бізде қазір 30 жылдан бері жастарымыз көпшілігі мынау отан сүйгіш тік деп жатамыз ғой, отан сүйгіштік тұрып отауларына, өздерінің отбасыларына қарамай жаңағы тастап кетіп жатқан жастарымыз көп. Алимент әкелері өте көбейіп кетті. Оның бәрін айта берейін десең, жұмыссыздық дейді. Алайда ол жұмыссыздық отбасын асырап қалу, сақтап қалу, балашағаның алдында, мына балдарының алдында әкенің, ата-ананың міндеті дегенді міндетінен қашу ол себеп емес. Қазіргі осындай біздің республикалық күнімізді жаңа айтып отырсыз, үлкен парадтармен мерекелейді екен деп. Ол дұрыс, мерекелеу керек. Біз қазіргі кішкене мына күнделікті көріп отырмыз, балабақшадағы, мектептегі балдардың, кішкене оқушылардың күнделікті қалай тәрбиеленіп жатқаны, күнделікті әнұранмен бастап балабақшаның өзі. Жақсы, әдемі ана отан сүйгіштікке баулып тәрбиеленіп жатыр. Осылай тәрбиелей берсек, ертеңгі күні тек қана отбасының алдында емес, отанның алдында да өздерінің міндетін сезіне білет деп сенемін. Түсінті. Енді Нұрпейсаға мен бұл сұрап жатқан себебім, біз енді бір 5 адам, 4-5 адам бір жиналып жатса да соны біз мереке ретінде республиканың тағы да басқа ретті күні бойынша іс-шара өтті деп айтып жатамыз. Болмаса жолдауларды, болмаса басқа да бір дүниелердің барлығын балабақшаның деңгейінде де насихатталып кетеді. Қалай аталып өту керек деп ойлайсыз? Бұл енді дамыған елдерді мен айтып өттім, қалай атап өтілу керектігін. Енді бұл біздің ата-бабамыздың аңсаған арманын мен тілектердің бүгінгі күні орындалып жатқанына шүкіршілік етуіміз керек. Өйткені осы қазақ ұлты үшін тәуелсіздік бәріне қымбат болуы қажет. Елдің де жердің де иесі қазақ ұлты екенін естен шығармауымыз абзал. Сондықтан тәуелсіз елімізде болашағы үшін әр біріміз өз үлесімізді қосуымызға парыз болып табылатын және ата-бабаларымыздың аманаттарына адал болуымызға тиісті мереке құтты болсын. Себебі жаңағы бізге әріптестерім айтып отыр, бұл мына балабақшадан басталып мектеп қабырғасына шыққанға дейінгі бұл мына тарихи мереке. Себебі бұл бірінші айтып кеткен жаңағы ол ұрпақтарымыз білу керек, бұл не себепті осындай мереке аталып отыр. Себебі бұл Қазақстанның тәуелсіздігіне бірінші ашқан жол декларацияны қабылдаған күн. Сондықтан бұл дата, бұл тарихта қалу керек. Сондықтан болашақтарымыз бұны білуге абзал. Себебі түбір неде бүгінгі күннің жаңағы осындай дәрек жеткен түбірін бәрі осы біздің бірінші егемендігімізді алған кезде, бірінші өзіміздің жерімізді, халқымызды, өзіміздің бюджетімізді белгілеп,
Özümüzün ulttuk şanağı harajatımız, aksanımız çıkarıp, özümüzdün, el boğarımızdın birden bir sebebi osu deklarasyon kabıldan gün deyimiz. Şimdi Sәуле ханым, тәуелсіздік Қазақстандықтардың арман мұраты мен 90-дағы алаңға шыққан батырларымыздың ерік жігерімен келді. 16-90-ның рухы қалай сақталмақ? Шын айтқанда еш уақытта менің жеке өзім пікірім, ол 16-90 мерекесі екінші орынға түспесі керекті. Біз түсірмеуіміз керек, біз оған міндеттіміз. Оған әрбір саналы жасы үлкеннен бастап жастарға дейін жеткізе білуіміз керек. Бізде мерекенің, ұлттық мереке, мемлекеттік мереке деп бөлерміз, бірақ екеуі терезесі тең тұр десем, ішіле асыра айтқандық деп қабылдамаңыздар. Әлбетте, декларацияны қабылдау егемендік жайлы жоғарыда айтқандай құқықтарды берді біз өзімізге, өзімізге. Ал ары қарай алып баруда ше, түбіне жеткізіп, біз жаңағы тәуелсіздігімізді паш етудегі мемлекеттік жүйедегі өзгерістердің барлығы бұл екеуін қатар алып келерін. Сырып қойып, немесе ертеңгі күні келе жатқан жаңа жылмен қатарласып, бұл мерекені бастамай, басқа мерекелермен қабатасып жатуға біз жол бермеу керекпіз. Бұл мерекенің ерекшелігін біз әрдайым жүрегімізде ұзағынан сақтайтынбыз, мәңгілік сақтайтынбыз. Себебі ел болып тұрғанда, тәуелсіз мемлекет болып тұрғанда, тәуелсіз мемлекеттің құндылықтарын дәріптейтін осындай атаулы даталарға біз ерекше жаңағы кейіп, ерекше реңк беруіміз керекпіз ғой, әлбетте. Ғалымжан мырза, сіз не айтасыз? Бұл ешқандай өзінің маңызын жоғалтпайды деп айта аламын. Өйткені өзіміз жастайымыздан осы 9 мамырды қалай тойлап өстік, мәселен, Ұлы Отан соғысындағы ардагерлер. Былайша қараған кезде қазір кейбір жерлерден жазуларды көреміз, осы күнге шейін Ұлы Отан соғысының ардагерлеріне дәрілер тегін, кезектен тыс қабылданады деп, бірақ маған бір ой келеді кейде, қанша оқалды сол кісілердің лашындап келген кезде. Мәселен, да, енді олардың саусақтың санаурлығы қалған шығар, бірақ дегенмен ол кісілерге деген құрмет жойылған жоқ. Мәңгі біздің жүрегімізде қалады. Сол сияқты мынау елдің бүтіндігі, жердің амандығы үшін, халық үшін жаңағы басын құрбандыққа шалып, сондай қанды оқиғамен келген үлкен жеңіс күндер ол халықтың жүрегінде мәңгі қалады деп ойлаймын. Сондықтан да бұл 86 жылғы біздің батыр қазақтан шыққан, ұлтымыздан шыққан батыр азаматтар арқылы келген мереке еш уақытта өз құнын жоймайды. Мен солай ойлаймын. Енді сізге сұрақ, Қазақстан күнтізбесіндегі мерекелер көп, осылардың ішінде қандайы атаулы датаны қажет деп санамайды? Мерекенің өз басын қажетсіз деп айта алмаймын ешқайсысын. Өйткені жа сөздің басында айтып кеттім, әр мерекеде мынау өмір болғаннан кейін, адам болғаннан кейін бір жақты өмір сүрмейді еш уақытта. Жаңа мына мерекеде біз қазір мына республика деген өзіміздің патриоттық сондай сезімімізбен әр саланың мамандары өзінің үлесін қосатын болса, ал қалған кез келген мерекеде ол өзінің мән мағынасы бар. Сондықтан ана мерекені алып тастау керек, мен өз басым мен календарда мерекені алмас едім. Керісінше, мерекелерді өз дәрежесінде тойлау керек, атап өту керек. Қалған уақытта әрбір адам өзінің білімінің деңгейінде өзінің бар күшін еліне, жеріне салып дұрыс жұмыс жасаса, сонда мемлекетіміз өзіміз армандаған жаңа Қазақстан құра аламыз. Сондықтан мен өз басым көріп тұрған жоқпын шыққан мерекені артық деп. Ұлттық мереке бар, мемлекеттік мереке бар, кәсіби мерекелер бар, ал кейбір мерекелер бар, халықаралық мерекелер бар, халықаралық деңгейде тойлайтын даталы күндері бар. Олардың бәріне біз халықаралық деңгейде жүретін мемлекетпіз. Халықаралық деңгейдегі іс-шараларға да үлесімізді қоса отырып, өз үнімізді қоса отырып, өзіміздің іштегі кәсіби мерекелер, мысалы мен инженерлердің, теміржолшылардың мысалы өрт сөндірушілердің мерекесіне құрметпен, кімнің мерекесі болсын, ұстаздардың мерекесі, әрбір мереке өзінің ұлықтайтын кісілері бар, тұлғалары бар. Мемлекеттің негізін, қоғамның негізін қалыптастырушы мамандар, тұлғалар осылар. Сондықтан бір мерекені кіші ұлықтап бөлгеніміз жарамас, бұл кәсіби мерекеге келгенде. Ал бірақ ұлттық мереке әрдайым жоғары тұрады. Ұлттық мемлекеттік мерекенің туын біз түсірмеуіміз керекпіз. Керісінше, дәріптеу, түсіндіру, жеткізу қажет жерінде, қарапайым тілмен де, қажет жерінде, жоғары мінберлерден де жеткізе отырып, санасына жеткізе отырып, еліміздің көрсеткіші дәлелі осы біздің республика, бұл біздің мемлекет. Мемлекеттің бірінші басты мерекесі ретінде тойлап жалғастыру бұл құндылықтарды көтермесе төмендетпейтін жағдай ғой. Енді Ләйлә ханым, сіз не айтасыз? Бізде өз деңгейінде аталып өтіліп жатыр ма мерекелер жалпы?
Biz olsa memleketimizde olsa zan üstemdigin ornatkan memleketke aynala aldık ba olsa zanger retinde kalay oylaysız? Biz hazırgı tañda mınaw ğılımı zerttew arqalı hazırgı ğalımdar jazıp atır. Mına Facebook degen әлеуметтік желілерде әркім өзінің пікірін жазып жатыр. Сол жерлерде қазір атын ұмытып тұрмын бір үлкен кісі, жаңа саясаттанушы. Сол жақында бір жазды. Бірінші орында Ресей тұратын еді. Екінші орында Қазақстан тұратын еді депті. Мынау кеңдігінен, жаңағы мынау территориясынан да өздерінің жаңағы дипломатия дейміз ғой, сол жағынан да барлық жағына. А қазіргі таңда дейді, Қазақстан тұр дейді, бірінші орында дейді. Бұның бәрі біздің қазіргі мына жаңа Қазақстан деп мына депутат ағамыз айтып кеткендей, мына қаңтар оқиғасы бір толқу болды. Қазақстанда елімізде бір толқу болды. Сол толқудан кейін жаңа Қазақстан бастамасы менен қазіргі таңда көп жаңалықтарға, көп жаңа ізгі істер басталып атыр. Әр мерекенің өзінің орны бар. Бұл қазіргі бүгінгі айтып отырған республика күніміз ол өзіміздің республика ел екенімізді, республика болғанымызды көрсететін мереке болатын болса, тәуелсіздік 90-да 16-шы 90 ол мына біздің 9-шы май дейміз ғой. 9-шы майды Өзбекстан несі жаңағы елі қазіргі күнде жеңіс күні емес, қатыра күні деп белгілеген. Өйткені ата-бабаларының әруағына тағзым етеді. Барлығы сол күні барып, ата-бабаларының жаңағы мазарларына барып тазалайды. Сол сияқты мен ойлаймын, қан төгілді. Небір жастарымыз қыршын кетті 16-шы не күні, 90 күні. Біздің қатарластарымыз, біздің замандастарымыз студенттер сол кезде. Ол қан төгілген жер, қан төгілген күн. Сондықтан бұл тәуелсіздік алу үшін зор үлестерін қосқан біздің батырларымызды дәріптейтін күн. Оған мен үлкен мереке болып парад жасап, немесе бір музыка ойнатқанды мен өзім артықша деп санаған болар едім. Ал бүгінгі мына республика күнін қалай тойласақ та жарасады. Түсінді. Енді Нұрпейсаға жаңа Қазақстан деп айтып жатырмыз. Қоғамның көзқарасын өзгертуде түрлі бағдарламалар ұсынылып, президент тарапынан жолдаулар да жолдануда. Ал жастардың санасын өзгертуде идеология қалай жұмыс істеуде? Енді жастардың өзгерту идеология шағынан айта кететін болсақ, жастар қазіргі заманауға сай, олар жаңағы білімі де, оның деңгейі де, бұрынғы біздің ұрпақ, кейінгі ұрпаққа алдыңғы өткен ұрпақтарға сай уақыт өте жоғары. Себебі қазіргі кезде өзгерістердің бір ең үлкен мәселесі халықтың жағдайын жақсарту, цифровизация деген нәрсені енгізіп отыр. Бұл енді көбінесе жастарымыздың болашақта өздерінің жаңағы тағдырларын шешу. Осы қазіргі мына ұлттық мереке деп отырмыз ғой, осының бәрі мен ойлаймын, осының бәрі іріктеліп неден келіп отыр, неге біз өзгерістер енгізіп отырмыз, неге бүгінгі таңда осындай тарихи жағдай, тарихи шешім қабылдап отырмыз, осының бәрін түбірін біздің жастарымыз, олақ жастарымыз білу керек. Осыған байланысты жастарымыз өмірге ағымына сай, дүниезі өткен жағдайға сай, соларға ағымына сай, соларға лайықты білім алып, солардың қатарындағы деңгейіндегі жоғарғы дәрежеге жететін қазір өзгерістер болу керек деп істеймін. Жастарымыз, себебі қазір біздің бұрынғы осыдан 20 жыл, 30 жыл алатын болсақ, бұндай дәуірдегі, мысалы, кішкентай ғана бір мысалы қарасақ, мына сотовый телефон дегендерін бізге ол былайша айтқанда ол ертегі сияқты. Біз оны көрген жоқ, бұл қалай сөйлеседі. Қазіргі уақытта бұдан да басқа үлкен технология еніп бара жатырмыз. Соның бәрі мынау біздің болашағымыздың өзгерістерінің бірі
болашақ ұрпақтарға жалғаса беретін өзгерістердің бір түрі деп есептеймін. Сондықтан жастарымыз әрқашанда кейінгі өткен тарихты, ол өткен тарихты ұмытуға болмайды дейді. Келешекті, осы үлкен тарихқа қарайсы, келешек болашағы болжауға болады деген сөз. Сонда осы тарихқа қарап, болашағын болжап, алға қарай жаңағы қазіргі заман ойға сай, мен ойлаймын осылардың бәрі өзгеріске енеді деп ойлаймын. Ғалымжан мырза, сіз не айтасыз? Енді мемлекет басшысының осы соңғы жолдауын барлықтарыңызды тыңдадыңыздар ғой. Соның ішінде жастарға бір алаңдап отырған жер, мынау интернет және телефон арқылы қазіргі ағамыз айтып отырған. Сол арқылы жасалатын алаяқтық қылмыстардан жастарды сақтау туралы мәселен өте көтерді. Шынында да қазіргі қоғамда соған алданып қалатын жастар өте көп. Жалпы енді жастарды қай уақытта болса да тәрбиелеудің ең басты құралы ұлттық құндылықтар ғой. Ұлттық құндылықтар. Ол нәрседе қазір мынау бағдарлама арқылы жастарға жетіп жатыр деп ойлаймын. Және де бұған дейін де мынау рухани жаңғыру деген үлкен мемлекеттік бағдарлама болған, оны бәріміз білеміз. Ол шынында да жастарды да және де үлкен алдыңғы буын ағаларымыздың да білмейтіндерін біраз нәрсені былай тарихтың сахнасына шығарды деп ойлаймын өз басым. Өйткені осы Қазақ даласының өзінде бірнеше рухани жәдігерлеріміз бар екен, мәселен бірнеше кесенелер салынды, бірнеше қазір сондай тарихи жәдігерлер табылып, шынында да көрсе адамның көзі тоятындай, көңілі қонатындай жағдайлар бар. Ал енді жаңағы қазіргі қоғамның жастарды мемлекет басшысының алаңдап отырғаны, мынау интернет арқылы, телефон арқылы, әлеуметтік желілер, қазір енді бір адамның шотына екінші бір адам жаңағыдай алдау арбау арқылы шотындағы ақшасын алатын жағдайға да жетіп қалды ғой қазіргі мынау ақпараттықтың соншалық қатты дамығандығы. Құқықтық экономикалық сауаттылықты арттыру және оны қалыптастыру жастарға. Сәуле ханым, осы Қазақстанда ұлттық қор балаларға жобасы құрылды. Оған ұлттық қордың жыл сайынғы инвестициялық табысының 50% аударып отырады. Мемлекет басшысы кең әлеуметтік сұраныстарды ескере отырып, әйелдердің зейнетке шығу жасы 2028 жылға дейін 61 жас болып бекітілетінін айтты. Бұл маңызды мәселелердің бірі. Халықтың арасында жиі айтылып жүрген қоғамда әлеуметтік талап артты ма? Әлбетте, өздеріңізге мәлім, кешегі маусым айында біз референдум өткелі референдумның алдында, одан кейін де біраз мәселелердің көтерілген рас. Иә, сол референдумда, мысалы, тіл мәселесін халық көтерген едік. Тіл мәселесі бар, әйелдердің зейнет жасына шығу мәселелері де өзекті болып, мынау ақпараттық жүйелерде кеңірек талқыланғаны барлықтарыңызға мәлім. Мен, мысалы, тіл мәселесіне қатысты өзімнің субъективті ойым, мынау саяси реформаларды бір жөнге келтіргенде, ары кетсе келесі жылдың жазына дейін шығар, мында парламенттік сайлауларымыз бәрін өткенде, екінші кезекте біз тіл мәселесін латын әліпбиіне көшу мәселесімен қатар шешілетін, бөлек қарастырылмайтын мәселе, сол себепті ол күн тәртібінен қалмайды. Қазақстан бар кезде, Қазақстан Республикасы белсенді мемлекет ретінде біз тұрғанда, біздің тілімізге қауіп төнбеуі керек, төнудің алдын алуымыз керек, біз әрқайсымыз жаңағы өз үлесімізді қосуымыз керек, біз бұл бөлек мәселе. Ал енді мынау әлеуметтік жағдай. Біз мемлекетімізді әлеуметтік қоғам деп қалыптастырып отырмыз. Әлеуметтік қолдаулар бар, әлеуметтік әрбір тұлғаны қолдай алатын ортамыз. Міне осы жолда әйел кісілерге қатысты бұл терең зерттеуді қалыптастыратын, зерделеуді қалыптастырады. Әлбетте, қазір өтірік емес, жасы 55-тен ары қарай 60 талқымдаған аналарымызды байқаймыз да, денсаулығына қатысты әрқайсымыздың жүрегіміз шымеді, бұл кісілер 63-ке дейін немесе 61-ге дейін қалай еңбек етпек керек дейміз. Енді осы жерде, мысалы, ауыр объектіде жұмыс істейтіндер бар. Жалпы, мысалы, жұмыс істемеген күннің өзінде де денсаулық, физиология ол бәрі табиғи жаратылыс. Ол табиғат өзінің физиологиялық көрінісін көрсетеді. Бұл жерде әділетті орта керек бізге. Әділетті қоғам қалыптастыруда біз аналардың мәселесі де әділетті шешілгенін қалар едік. Өзімізде міне үлкен кісілердің етегін басып келе жатырмыз. Әлбетте бізде де ойландыратын мәселе. Мүмкіншілік беретін шығар, кейбір осы заңға нетіп жаңағы
қосымша толықтырулар енгізілу барысында жұмыс істеймін деген кісілерге қандай пайыздық көрсеткіш, немесе денсаулығына байланысты еңбек етемін десе, мысалы 55-тен шықсын, мынадай категориядағы денсаулықтарына байланысты 60-қа дейін жұмыс істесін, егер мүмкіншілігі болып жатса дейтіндей барлығына ешкімнің жаңағы жанына ауыртпайтындай, ешкімнің қоғам өкпелемейтіндей деп айтайыншы, қарапайым тілмен. Қоғам наразы болмайтындай, қоғамның қолдауы. Бұл жерде қоғам бұл халық. Халықтың талап тілегінің негізінде біз шешімге келуіміз керек біз. Халық бір төбе, біздің шығарған шешіміз екінші төбе болмасын. Халықтың сұранысына лайықты, халықтың талабын қанағаттандыратындай билік бүгінгі таңда бар. Соған лайықты билік халыққа қызмет етуіміз тиіс. Түсінікті. Енді бізге берілген уақытта өз мәресіне жетіп жатыр. Түйін сөздеріңізге тоқталып өтсеңіздер. Нұрпейсаға. Енді мынау жаңағы бүгінгі 25-ші қазан жолдық мерекені бәріміз құттықтаймыз. Енді ел әрқашанда дамый берсін, әр ұлттық мерекеге, әр өзгерістерге, әр дамыған елдің қатарында күннен алға басып, өзіміздің дамығандығымызды әр ұлттық мекемеде тойлай берейік. Осы күнге жеткісін бар қазақ халқына, Қазақстан Республикасы халқына, басқа елдегі жүрген осы халық қандастарымызға бәріне денсаулық тілеймін. Еңбектерінде жетісті болсын, ұлттық мерекеде мерекеге жете берейік. Бәрімізде осы күнді үлкен жоғары деңгейде жақсылап атап өтейік. Сондықтан мен айтар едім, мына Абайдың бір жақсы бір сөздері бар, соны кішкентай ғана осы айта кетсемейді. Болмасын кекшіл, болсайшы көпшіл, жан аямай кәсіп қыл, орынсыз ұлжың, болымсыз қылжың, болама дәулет нәсіп бұл дейді. Еңбектің ебін, сауданың тебін, үйреніп бізде мал тапқын. Адал бол бай тап, адам бол мал тап. Қуансаң қуан сол кезде, бірің қазақ, бірің дос, көрмесең істің бәрі бос дейді. Сондықтан мынау біріміз қазақ, біріміз дос, осы мерекені, әр ұлттық мереке бар, кәсіби мереке бар, халықаралық мереке бар, сол мерекелерді бәріміз бір-бірімізге достығымызбен, мерекелігімізбен, шын жүрегімізден мынау ашық болып, ешқандай кекшіл болмастан көпшіл болып, осындай мерекеде мереке жеткізіп, осы тойымызды тойлай берейік. Қазақ халқы жасай берсін, қазақ халқы алға деген сөз айтқым келеді. Сәуле ханым. Еліміздің ертеңі тыныш болуы үшін елдің ішіне тұрақтылық болу керек. Тұрақтылық болып қана қоймай, ел алға жылжуымыз керек. Елдің алға жылжуында ел азаматтары аман болсын, елге ішкі татулығымыз мығым болсын, толеранттылық, төзімділігіміз мықты болсын дер едім. Себебі мынау жаһандық жағдайда талай-талай жағдайға біз төзіп беретін төзімді халықпыз. Төзе отырып алға қарай ұмтылатын өміршіл халықпыз, намысшыл халықпыз. Намысымыздың туы жығылмасын, елдің ертеңі жарқын болсын, жастар аман болсын. Ғалымжан мырза, бүгінгі мерекенің мән мағынасы өте зор. Сондықтан да мына егеменді елімізге жарқын болашақ, кемел келешек, мәңгілік ел болайық. Лейла ханым. Мен мынау Заңғар медет қоғамдық бірлестігінің төрайымы ретінде жас өспірімдердің арасында құқық бұзушылықтың алдын алу, ерте жүктілік пен суицидтің алдын алу бойынша жұмыстар жасап жүрміз. Мемлекетіміз тарапынан үкіметтік емес ұйымдарды жақсы мықты қолдап келеді. Осы біздің қазіргі болашағымызға сапалы ұрпақ тәрбиелеп, сапалы ұрпақ өсіреміз десек, біз тәрбие отбасынан басталатын ұмытпауымыз керек. Осы қазіргі кішкене жас өспірімдердің арасында құқық бұзушылықтың алдын алу дегенім, жастарымыз қазір кішкене мектеп оқушыларының өзі темекі шегіп, бірін-бірін қатыгездікпен ұру, сондай әрекетке дейін барып жатыр. Ата-анасымен немесе бір мұғалімі қатты сөз айтып қалса да өз-өзіне қол жұмсауға дейін барып жатыр. Оның бәрі, мен ойлаймын, баяғы ата-бабамыздың, әжелеріміз, аталарымыздың тәк-тәгі емес, ертеден кешке дейін мынау әлеуметтік желідегі TikTok-тың тәрбиесі деп ойлаймын. Сондықтан әрбір азамат өзінің отбасы, отанына жаны ашыған ұрпағым жақсы болып, тәрбиелі болып өссін дейтін әрбір азаматымыз балдарымыздың тәрбиесіне өте қатты көңіл бөлуіміз керек. Біздің азаматтарымыз аман болса, біздің азаматтарымыз, аналарымыз аман болса, еліміздің тұрақтылығы болады. Осындай мерекелер
ел мынау жастарымызға, кішкене балаларымызға дәріптеп үйретуіміз керек. Қай мереке қандай жолмен келді? Оның орны қандай? Әрбір азамат оны біле жүру керек. Мерекелеріңіз құтты болсын. Мереке берекеміздің бастауы болсын. Қымбатты телекөрермен, бізге берілген уақытта өз мәресіне жетті. Келесі эфирде жүздескенше сау саламатта болыңыздар.